Бүгін Астана кезенді бақылау комитетінің бұрынғы төрағасы Серік Баймағанбетовке қатысты сот ісі жүргізілді. Серік Баймағанбетов 2012 жылдың ақпан айында тұтқындалып қамауға алынған болатын. Оған қызметін асыра пайдаланды және ірі мөлшерде пара алды деген айып тағылды. 54 жастағы Серік Баймағанбетов кеден бақылау комитетінің төрағасы алдында бірқатар жоғары лауазымды қызметтер атқарды. Қазақстан президентінің әкімшілігінде басшылық қызметтерімен әділет және ішкі істер вице-министрі, қаржы полициясы төрағасының орынбасары болды. Аталған қызмет басынан Баймағанбетов 2011 жылдың мамыр айында келді. Бұл қызметтен кеткен бойда бірден қамауға алынды. Оған қызметін асыра пайдаланды және 80 мың доллар көлемінде пара алды деген айып тағылды. Алайда ол тағылған айыпқа келіспей, өзінің кінәсі екендігін алға тартты. Когда я в своем кабинете обнаружил не два средства аудиозаписи. В тот же день я обратился к генеральному прокурору, представителю отдела финансовой полиции, а через 3 февраля возбуждается уголовное дело. И меня самого арестовывают. Предмета взятки нет, никакие деньги не обнаружены. Абсолютно, значит, приказ о назначении заместителя начальника департамента Абдырзака является законным. Алайда бүгін өткен сот отырысында ол кінәлі деп танылды. Сот өз үкімін шығарды. Сот Серік Баймағанбетовті қылмыстық кодекстің 307 бабы 2 бөлімде қарастырылған қылмыстық іс бойынша айыпты емес деп үкім шығарды. Енді ол қылмыстық кодекстің 311 бабы бойынша айыпты деп танылсын. Және аталмыш бап бойынша сотталушы жазасын қатаң режимде күзету колониясында өткізсін деп бекітілді. Баймағанбетовтың қорғаушысы Сергей Деев сот үкімімен келіспейді. Оның айтуы бойынша қорғаушысының кінәсі толығымен дәлелденбеген, сондықтан апелляцияға беретіндігін жеткізді. Сторона защиты не согласна. Мен өз қорғаушымды кінәлі деп есептемеймін. Оған себеп бар. Мұндай қатаң үкім шығаратында ешқандай анық және толық кінә жоқ. Аталған пара табылмады. Оны қорғаушының кабинетінде түсірген бейне жазбаларды дәлелдеп тұр. Ал үкім тек 2 куәгердің жауабына қарай шығарылды. Біз әрине апелляцияға жүгінеміз. Шарым айға созылған атышулы сот процесі бүгін аяқталды. Сот шешімі бойынша Серік Баймағанбетов Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 311 бабы бойынша 10 жыл бас бостандығынан айырылды. Дана Алданқызы, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.